бұған дейін адамдардың істеген бүкіл жұмысын енді роботтар, IT технология жасайды. Сондықтан біз жұмыссыздықпен қалай күресеміз, қалай дайындаламыз, сол туралы көбірек ойлануымыз керек. Нұрлан Жанай, IT саласының маманы, Тілбіл компаниясының негізін қалаушы, сиқырлы SMM кітабының авторы. Адамзат қателігі. Қазір жалпы мына роботизация, жалпы роботтардың заманы болып кетті. Барлық дүниелер автоматизация сондайға көшіп жатыр. Адам өзі роботтарды ойлап тауып жатыр, өзі автоматтандырып жатыр, бүкіл процестердің барлығын бір жолға қоямыз деп адамдардың барлығы қазір жұмыссыздыққа ұрынып жатыр. Алдағы бір 5-10 жылда ең үлкен мәселе, бұл жалпы 21-ші ғасырдың ең үлкен проблемасы ол жұмыссыздық. Ол неден туындап отыр? Өйткені компьютер қай жерде қарасаң да барлық жерде компьютер, барлық жерде жаңағыдай неше түрлі технологиялар, камера деген сияқты. Барлығы бізде жаңағыдай екі жалпы ақпараттық технологияда құралдар екіге бөлінеді. Софтвер деген ол программалық құралдар, сосын хардвер деген мына темір терсек. Осы екеуі бізде адамзатты жұмыссыз қалдырады. Ол адам жұмыссыз жүрсе, ақшасыз болу, анау басқа да проблемалар, үлкен ауру деген түк болмай қалады екен, өйткені адам қол қусырып, ең үлкен нәрсе адам бос отырып қалуы. Не істерін білмейді, соның салдарынан ертең әлемде соғыс туындауы мүмкін, неше түрлі қылмыс көбеюі мүмкін. Жалпы болашақта ана қазіргі фильмдерде көп көрсетілетін не идеялардың бірі роботтар мен адамдардың арасында соғыс болып кетуі мүмкін. Енді не істеу керек деген сұрақ туындайды. Жұмыссыздықпен қалай күресеміз жалпы? Жұмыссыздықпен күресудің бірден бір жолы адамдар өздерінің мына soft skills дейді. Яғни тікелей аударатынбыз жұмсақ дағдылар немесе эмоциялық интеллект. Эмоционалдық интеллектін дамытқан кезде ғана жұмыссыздықпен күреседі, яғни жұмыссыз қалмайды. Өйткені адамның беретін эмоциясы, сезімі, неше түрлі түйсікпен істейтін интуициялық жаңа 5 сезім дейді, 6 сезім дейді, 8 сезім деп жатыр, неше түрлі сезімдерінің барлығын дұрыс қолдана алған кезде роботтар ондай нәрсені істей алмайды. Робот істеуі мүмкін, бірақ бірнеше жылдық зерттеу керек, бірнеше жылдық жұмыс керек, яғни робот тез көшіре алмайды. Мысалы мына шотты беру, ақшаны алу, бір жерде адамды кіргізіп шығару, көлік жүргізу деген ол робот үшін, программа үшін түк емес, бірақ ойлап табу, адамға мейірім көрсету, жылау, жылайтын жерінде жылау, күлетін жерінде күлу деген сияқты адамның сезімін робот жеткізе алмайды. Соңғы 2-3 жылдықта бір оқыған нәрсе, роботтар мақалада жазатын болып кетті дейді. Мысалы, тақырыбын бересің, өзі жаңа журналистика не, қашан, қай жерде деген сияқты 3 сұрақтың жауабын берсең, тақырыбын берсең, өзі не құрастырып береді екен мақала. 10,000 мақала құрастырып береді дейді. Ішінен таңдағаныңды алып, өзің атыңды жариялай бересің. Ол адам жазған сияқты қылып жазады екен да. Сондықтан журналистикалық деген шығармашылық жұмыстың өзін роботтар өлтіріп жатыр. Қазір өліп кеткен кондуктор деген өліп кетті, күзет деген өліп кетті негізі. Просто пиқылдатып кіре береді біз қазір, кез келген жерден кіре беруге болады. Сосын бұрын жаңа оператор деген болады, төбеден түсіру үшін ғимаратты мысалы. Вертолет жалдайсың, бір камера жалдайсың, бір оператор отыратын еді. Қазір оны дрон жасайды. Мысалы операторлар өліп кетті қаншама бухгалтерия деген өліп бара жатыр. Бухгалтерия мысалы 1С деген бар, тағы да бір автоматизированный программалардың барлығы адамсыз жұмыс істей беретін дәрежеге жетті. Кассирлер, жүргізушілер, таксист деген қазір көшеден кетіп барады. Такси белгілі бір компанияға жаңа Яндекс, Индрайвер дегенге тіркелмесең, таксист болу қиын қазір. Көшеде ешкім тұрмайды такси ұстатып. Официант деген өліп бара жатыр. Жаңағы Дубайға барған жігіттер айтады, Дубайда деп мысалы алдыңнан барасың, бір QR код тұрады, QR код түсіріп жүрсең, алдыңнан тамақтың суреттері шығады, тамақ таңдап жүресің, 5-10 минуттан кейін тамақ келеді дейді. Официант ең соңында тек счетты алуға келеді дейді, бәрі дұрыс па деп болды. Мысалы жаңағы даяшы деген мамандық өліп кетті, кассир өліп кетті, күзетші өліп кетті, кондуктор өліп кетті, қара жұмыспен істейтін қаншама жүк таситын, ауыр жұмыспен істейтін, жаңағы құрылыстағы 90% жаңағы қолмен жаңағы сылайтын, кірпіш қалайтын деген сияқтылардың бәрі мамандықтар жоқ. Жақын арада өлетін мамандықтардың ішінде
банктегі кассирлер, жалпы алдағы 5 жылда банктің 80% IT технологиялардан тұрады. Банкты 80% жағдайда IT-шниктер басқарады. Бұл деген сөз, барлығы программа болып кетеді деген сөз. Оған қоса, мына қаржыгерлер, экономистер, сол қаржы, қаржы банк саласында істейтін мамандардың барлығы программамен жұмыс істейтін болады. Қазір мысалы, несие алу үшін бару керек кейбір банктерде. Кейбір банктер бармай-ақ үйіне отырып, үйіне әкеп беретін дәрежеге, немесе шотыңа салып жіберетін дәрежеге жетті. Яғни, адамның түрін көрмей тұрып, немесе адаммен, тірі адам көрмей, ақшаны сен тапсыра береді. Сіздің жаңа кредиттік жаңа тарихыңызға қарап, неңізге қарап, төлем қабілетіңізге қарап деген сияқты. Банк саласы кәдімгідей IT болына өтеді. Мына көлікті жөндейтін қазір неше түрлі Эстодағы нелер бар ғой, көлік жөндейтін орталықтардағы неше барлық мамандықтың барлығы ертең жойылады. Өйткені қазір көліктердің бәрі ішінде программа онша білінбейді, бұдан кейін көліктердің бәрі кәдімгі компьютер. Компьютермен келеді, антивирус орнатады, ертең жаңағыдай вирус кіріп кетті деген машинаң тоқтап қалады, түсінбейсің. Қазір бір жерде май ағып тұр, бір жерде дырылдап тұр деп примерно біліп тұрамыз ғой, мысалы шамамен біліп тұрамыз, мына жерде мынандай олқылық бар деп. Ал 5-6 жылдан кейін оған вирус кіріп кетеді, оның машина жүрмейді. Ол кезде не істейсің, жаңағы бір IT-шник, жаңағы машинаны қарайтын IT-шник шақырасың, ол IT маманы келеді да компьютермен диагностика жасап, сіздің антивирусыңыз ескіріп кетті, ол жаңарту керек деп жаңартып береді. Кәдімгі біз жаңағы техпаспортты нені жаңартқан сияқты, соны жаңартамыз. Аудармашы деген кәдімгідей осыдан 10 жыл бұрын, мен өзім аудармашылықты бітірдім, сол 15 жыл бұрын. Сол кезде біз жұмыссыз қалмаймыз, болашақта біз шалқып өмір сүреміз деп ойлайтынбыз. Қазір Google переводчик, Яндекс дегендер, машинный перевод деген шықты, машин лернинг деген бар. Машина жаңағы нені бүкіл технологияны, алгоритмдерін бәрін үйреніп, аудармашылық деген бір саланы өлтіріп тастады. Қазір переводческое дело, аударма ісі деген мамандықты ешкім оқымайды. Өйткені Google-дың аудармасы жылдан жылға дамып жатыр, жылдан жылға дамып жатыр. 1-2 секундта сіздің бір 5-10 беттік неңізді 80-90% дәлдікпен, нақтылықпен аударып береді. Бұл деген сөз бізге үлкен ойлану үшін үлкен бір сигнал деп ойлаймын. Қазір кез келген ата-ана өзінің баласын мектепке беретін кезде 5 жылдан кейін бұл сала өліп қалмай ма, бұл 5 жылдан кейін балам жұмыссыз қалып қоймай ма деп соны ойлау керек. Балаларға тәрбие берген кезде кішкентай кезінен олардың эмоциясын жасырмауды үйрету керек. Бізде жаңағы қызды қырық үйден тыйта, жаңағы баланы бастан деген сияқты мақал мәтелдердің барлығы бізді бір жасқаншақтыққа тәрбиелеп жүргенде, біз эмоциямызды шығара алмаймыз, күлетін жерде күле алмаймыз, жылайтын жерде жылай алмаймыз. Біз тұр бермей жүре беруді үйреніп алғанбыз, біз робот болып кеттік. Сондықтан бізге адам қалпымызға келуіміз керек, эмоциямызды шығаруымыз керек, барынша көрген кезде оу деп таң қалу деген нәрсе біз көбіне шетелде жүргенде біздің қазақтар эмоциясын шығармай деп жүре береді да, мысалы таң қалу, қуану, мысалы бір жақсы хабар келген кезде секіріп тұру, ондай зат жоқ. Мысалы біздегі спорт комментаторларының өздері тек дауыспен айқайлаған болмаса орнынан секіріп кетіп бірдеңе қылып, ондай қуану деген біздің неде қалыптаспаған. Қазір енді сол эмоциямызды дамытуды, эмоционалдық интеллектімізді өсірумен айналысуымыз керек. Мысалы IQ, EQ деген бар. IQ деген ол бұрын кезінде мен мысалы бүкіл елдердің астанасын жатқа білетінмін, әлемдегі бүкіл көл, өзен, мұхит қайсының тереңдігі қанша деген жаттап алып біз білімдіміз деп ойлайтынбыз. Қазір оның барлығын мысалы біреудің туған күнін жаттайтынбыз, соғыстардың қашан болғанын, қанша адам қайтыс болғанын, қанша ақша кеткенін жаттайтынбыз да, мысалы соны білімдіміз деп ойлайтынбыз. Сөйтсек оны қазір Википедияға кірсең, Википедия саған 5-10 секундта тауып береді кез келген нәрсе. Демек, осындай бағыттағы дамытатын IQ-ді дамыту деген қазір IQ-ға қарағанда EQ маңызды болып кетті. Өйткені миллиондаған, миллиардтаған базасы бар, мақаласы бар, Википедиядан ақыл емес ешкім. Демек, үйдің барлығы қазір смарт үй деген пайда болып отыр. Судың ағуы, жарықтың жануы мысалы, барлық жаңа төлейтін жаңа КСК неше түрлі төлемдердің барлығы компьютер болады.
ертең жаңа Билл Гейтс айтып отыр, чиптендіру дейді. Я кім жа, Илон Маск, Билл Гейтстер чип салады екен, анау мынау дейді. Біздің қазіргі ин жисеніміз ол чип. Бір жисенмен қазір біз правамыз бар ма, сотталдық па, сотталмадық па, мойнымызда ақшамыз бар ма, салықты төледік па, ауруымыз ба, сауымыз ба, бәрін біледі. Бір ин, бір жисенмен. Бір жисен. Жисен деген сөзді жақсы қабылдаймыз, бірақ чип деген сөз ұнамайды бізге. Чип деген сөз мына Қытайда 5 түрлі не бойынша адамдардың әлеуметтік ұпай деген нәрсе болады екен да. Әлеуметтік ұпай деген болады екен. Барлық адамның бірден 100 балға дейін ұпайы жинайды екен. Ұпай оны жаңа бір 5-6 мен ұмытып қалдым қазір. Заң бұзғанына қарап, төлем қабілетіне қарап, қандай білім алғанына қарап, адамдармен конфликтке келетін келмейтініне қарап, қоғамдық ортада өзін ұстағанына қарап, сондай бір 6-7 критерий бойынша адамның әлеуметтік несі пайда болады екен жаңа, ұпай. Мынау 88 ұпайлық адам, демек бұл депутат болуға жарайды. Мынау 70 ұпайлық адам, бұл әлі басшы болуға дайын емес. Мынау 50 ұпайдан төмен, бұл үйлене алмайды деген сияқты сондай бір. Барлығын цифровизация жасап тастаған. Бізде білмейсің ғой, мынау пәленше мен мойындаймын, мен мойындамаймын деген бізде пендешілік әңгіме де. Ал мына қасымызда тұрған Қытайда уже бәрі статистика. Сен жақсы көресің ба, жақсы көрмейсің ба, ұпайы келіп тұрса, сен сонымен жұмыс істесесің. Қазір біздің банктегі өзіміздің тарихымыз бар ғой, төлей алады, төлей, мысалы бір 5 миллион алады, бір 10 миллион алады кредитке, бір 1 миллионды ала алмайды. Сол сияқты бұл тек ақша бойынша, бұл соны заң бойынша, білім бойынша, қоғамда адамдармен араласу бойынша, таныс тамырының көптігі бойынша, сондай бір 6-7 критерий бойынша, жаңағы social score бірдеңе деген не енгізіп тастаған термин. Бұл бізге де енеді ол. Ол бүкіл әлем енеді оған. Енді осының барлығын бір чип дейміз ба, бұның барлығын бір сан дейміз ба, бұның барлығын бір очко дейміз ба, ұпай дейміз ба, бір терминмен енгізеді ол. Оны басымыздың ішіне енгізбесе де, бір пас қолымызға бір жаңағы жеке куәлік сияқты бір қағаз беріп қойса бітті ғой, болды ғой. Яғни ондай нәрседен қорықпау керек. Қорықпау керек. Қазір телемигрант деген термин пайда болды. Телемигрант. Өткенде мына пандемия деп, карантин деп, негізі бір астарында саясат барға да ұқсайды. Өйткені осы пандемияны карантинді себеп қылып, мына үлкен Amazon, Apple, Google деген 100 мың, 50 мың жұмысшысы бар компаниялар жұмысшылардың 80-90% үйіне жіберді. Осы жердегі жалақыңды берейік, осы жердегі ішетін суыңды, жейтін наныңды, барлығын ақшасын берейік, өтініш үйіңде отыр жұмыс істеші деп пандемияның себеп қылып үйлеріне жіберді. Бәрі үйлерінде қалды, сөйтіп енді Apple, Amazon, Google деген, Facebook деген компаниялар ойланды. Біз үйден отырып істесек, аналар үйінде отырып, біз мына жақтан басқарсақ, сол ыңғайлы екен ғой деген ойға келді. Өйткені ол үйінде отырады, сен одан күнде отчет сұрай аласың, есеп, бүгін не істедің деп. А жұмыста отырған адамнан күнде бүгін не істедің деп сұрай берген ыңғайсыз ғой, міне істеп жатырмын ғой, жүрмін ғой мына жерде деп айтады. Ал үйде отырған адам олай айта алмайды. Үйде отырған адам күнде міне бүгін 8 сағат жұмыс істедім, мына тапсырмаларды бітірдім дейді да, сөйтіп бұл бір жағынан жұмыстың жаңағы продуктивность дейді ғой, жаңағы өнімділігін арттыруға пайдасын тигізеді бірінші, екіншіден шығынды азайтады. Олар офисқа келсе свет жағы үлкен бір ғимаратты алу керек, жаңағы жарығы бар, суы бар, ішкен жегені бар, әйтеуір жүргені бар, оның бәрі ақша. Бұл шығынды азайтады екіншіден. Үшіншіден адамдарды барлығын бір жерге топтастырмау, жан жақта үйлерінде отырып жаңағыдай істей берсін. Енді бұлар не істеп жатыр? Телемигрант деген терминнің мағынасы Қазақстанда отырған IT маманы, егер өзінің жаңа кәсіби біліктілігі жетсе, өзінің тілдік жаңа ағылшын тілін білетін сауат жетсе, Amazon-да, жаңағыдай Google-да, Facebook-та істей алады қашықтан отырып. Енді бұл Америкадағы үлкен гиганттар ойланып отыр. Не істейміз біз еуропалықтарды, америкалықтарды 10 есе қымбат баға қалып, одан да мысалы оған 100 мың доллар бергенше 20 мың доллар 5 есе ақша беріп, Қазақстан мысалы, Кения деген Африкада елдер бар, Бирма деген мысалы, оңтүстік шығыс Азия мен Африкадағы, мысалы Орталық Азияда бар оның ішінде. Сосын жаңағы не, Латын Америкасы дейді, оңтүстік Америкада, Бразилия сияқты елдерден жұмысшы алу 4-5 есеге арзан түседі екен. Оларды бір екі ай дайындайды, тілін үйретеді,
бір адамды жалдай, сол жақта жүздеген мыңдаған адам отырып, олардың жаңа беретін жалақсы, 5 есе төмен жалақсы, ол Бразилияда, Кенияда, Бирмада, жаңа Камбоджада, ол өте көп ақша. Енді біздің қазақтың жастары Америкаға барып, оны мойындату қиын біріншіден, біз оған қоса біз қашықтан алыста орналасқанбыз. Бізге қазір тіл үйрену керек, IT-дің тілін үйрену керек, ағылшынның тілін үйреніп, осы Қазақстанда жүріп, солардың жұмысын жалау керек. Мысалы, Қазақ бүкіл тамады елдеріне жыл сайын 80 мың IT маманына сұраныс бар дейді. Қазақстан 10 мың IT маманын жылдап шығарады, бірақ соның бір 5% ғана жұмысқа, 3-5% ғана жұмысқа жарам, 95-97% түкке де жарамайды, қолынан ештеңе келмейді. Демек, біздегі университеттердің жоғары оқу орындарының білімін арттырып, осы жақта отыра берді, өзіміздің елімізде отыра береді, өзіміздің елімізде отырып жұмыс деп, Америкадан ақша алып келетін болса, бұл біздің экономиканы кәдімгідей көтереді, бізге сырттан ақша кіреді доллармен. Келет, олар кіргеннен кейін жаңағы төлейтін салығы бар, бұл мемлекетке де пайда, бұл адамдарға да пайда. Біздегі айтишниктер қазір, біздегі жергілікті банкте істейтін дейді. Жақсы жерде жүрген IT мамандарының өздері осы жерден отырып жаңағы үлкен гиганттарға жұмыс істейтін болса, 3-4 есе көп алады. Бұл біздің қоғамды деңгейін жаңағы көтеруге, экономикалық әл-ауқатын көтеруге үлкен бір септігін тигізеді деп ойлаймыз біз. Біздің меніңше ұлттың қателігі мысалы establishment дейді, зиялы қауым. Зиялы қауым деп мысалы Еуропада кәдімгідей ақшасы бар, жағдайы бар, бір-бір медиа холдинг ұстап отқан жаңағыдай елдің алдында бір беделі бар адамдар establishment деп айтады. Біздегі establishment жаңағы зиялы қауым өкінішке орай жағдайы жоқ, жаңағы әкімшіліктен сөзі араспайтын адамдар болып қалды. Ол өзіміз білетін, аралас жүрген өзімізде бармыз арасында. Жазушы, ақын, журналист. Бізде журналист нақты не жұмыс істейді, жазушы нақты не істейді, ақын нақты не жұмыс істейді түсініксіз. Әр бір-бірінің жұмысын істеп жүре береді, араласып кеткен. Барлығы өздерінше айтады, біз идеология жасап жүрміз дейді. Негізі күнкөрістің қамынан аспай жатамыз. Бірінші. Сосын біз бүкіл әлем мысалы алдағы 100 жылда мынандай істейміз, 200 жылда мынандай істейміз деп соған жанталасып жатса, біз өткен 100 жылда алдыңғы 18-ші, 19-ші, 20-ші ғасырға аңсай береміз. Артқа жалтақтай береміз да, артқа жалтақтап 5 мысалы бір ақынның немесе 5 жазушының 3-4 блогер журналистің басы озылса, тарихтан басылады сөз. Болашақты айтпаймыз, біз тарихты айта отыра береміз. Сөйтіп өзімізді өзіміз алдаймыз. Кезінде бүйткеміз, кезінде сөйткеміз. Бәрі жақсы, ол айтады ол, Уинстон Черчиллдің сөзі бар, тарихты жеңімпаздар жазады дейді. Дәл қазір біз тарихты айтып жүрген кезде жаңағы телемигрант болып, мысалы өзбектер 1 миллион IT маман жасап жатыр. Жаңағыдай айналамыздағы ресейлер қатты кірісіп жатыр, орыстар. Мынау Украин, Беларусь дегенде, беларустер деген World of Tanks, Маскарад деген неше түрлі Skype-ты эстондар жасаған мысалы. Балтық бойы елдері, біз бәріміз бір неден шықтық та қарап отырсақ, 15 мемлекеттің бірі болдық кезінде КСРО-да. Бірақ жаңағы Прибалтика дейміз, Балтық бойы елдері қайда кетіп қалды, Украина мен Беларус қайда кетіп қалды, мына тұрған өзбегіміз дамып бара жатыр. Біз бұл кезде тарихты дәлелдеумен, соны жазумен, соны айтумен уақыт өткізіп жатқанда адамдар технологияға ауысып кетті. Енді олар ертең озып кететін болса, біз жеңімпаз болмай, егер 100 жылдан кейін мысалы қай ел бай болса, сол тарихты жаза салады. Бүкіл сайттар солардікі болса, бүкіл программа, бүкіл жаңа приложение қолданбалар солардікі болатын болса, сол арқылы тарихты олар жаза салады. Өйткені тарихты жеңімпаздар жазады деген сөз, кім тірі қалады, соны айтқанда сенеміз ғой. Өлгендер сөйлемейді. Өліп кеткен ұлттан ешкім сұрамайды, өліп кеткен адамнан ешкім білмейді, тірі қалған адам айтады, негізі ол былай болған дейді. Сол сияқты біз жалпылама ұлт деңгейінде алдағы 100 жылдан не істейміз, 100 жылдан кейін ұлт болып қаламыз ба деген сұрақты мазалау керек. Ол үшін қаласақ та қаламасақ та тілімізді, жүріс-тұрысымызды, тағы не, дәстүрлерімізді керек болса, жалпы мінезімізді технологияға қарай бұру керек. Аман қалудың жолы сол. Технология ешқашан қазаққа ыңғайлы тілде сөйлемейді. Технология ешқашан қазақтың тарихымен сай болып жүрейікші деп айтпайды олар.
ол технология үлкен бір үрдіс. Оны мен Америкада санасады, оны мен Қытайда санасады, оны мен Индия мен Ресейде санасады. Біз былай бір қадам артқа беріп, е, жарайды осын аласын, бірақ екі қадам алға жасатын амалын жасамасақ, дәл қазір біз тарихта айтатын дәрежеде емеспіз өкінші көре. Біздің әңгімеміз өз дастырхан басындағы шай ішіп отқан кездегі әңгімеміз өзгеру керек бірінші кезекте. Мысалы, Google-да, Amazon-да, Facebook-та істеп отқан жастар бар. Бірақ бұлар қазақша ойлай ма деген сұрақ бар да. Қазақша ойламайды өкінші көре көп. Түсінбейді қазақша. Егер біздегі мына қазақ тілін жаңағы қазақша ойлап, қазақша тәрбиеленіп, болмысы қазақ болып кеткен, болмысы қазақ болып кеткен ақын, жазушы, блогерлер оларға өздері жақындап сөйлесіп, соларға бір идея салатын болса, олар былай қарай бет бұрылады. Мыналарға сен мен бір мен енді айтешник болмаймын, 40-қа келдім. Мына мен балам бар, қасыңа алып жүрші, мына інім бар деп алып жүрші. Осыған бір ақылыңды айтшы деп қасына бір-екі баланы қосып-қосып ұстау керек те жаңағы. Мен өзіммен бірге оқыған бір 5-6 жігітпен қазір сөйлесіп тұрамын. Біреуі жаңағы Google-да істейді, біреуі Booking-та істейді, біреуі Facebook-та істейді. Олар қазақша ойлайды, бірақ айтады, қазақша ойлайтындардың мен контентін кіріп қараймын дейді, олар жаза алмайды дейді да, олардың жазып отқан нәрсесін мен түсінбеймін дейді. Олар басқа нәрсені жазып отырады, мен басқа нәрсені, диалог жоқ дейді да ортада. А мен сол ақын жазушылармен де жақсы араласып көрген, блогерлермен жақсы араласып көрген адам ретінде, және кәдімгі шетелде жүрген IT мамандармен сөйлесіп жүрген адам ретінде, олардың бүйтіп араласқанын қалаймын да бір-бірімен. Бір-бірін жаңағыдай елемей бүйтіп болды, шам ар жақта жүре бер, біз бер жақта дейтін болсақ, ара үзіліп кетеді. Кезінде сондай болды ғой. Қазақ интернеті деген, мына орысша жазады, мына қазақша жазады, біз қақ екіге бөліндік, екі жақта қалды қазір. Маналар да дамыған жоқ, мыналар да дамыған жоқ. Бұндан ешкім, біз екі жақта ұтылды бұлай сөйтіп. Вообще қазынды ұтылып қалдық. Енді дәл осылай қазақ IT саласы ұтылмау үшін журналистер, ақындар, блогерлер, сол IT мамандар тауып алып, соларды жұлдыз қылу керек. Солар жаза беру керек солар тұр. Бізде бүкіл жаңағы сайттардың біразы рейтинг қолып, сары басым, анау үйленді, мынау ажырасты деген әңгіме неден шықпай қалдық қой. Одан да анау Google-дан шықтым, ана жаққа Facebook-қа барды. Не үшін ана жақтан шықтым, мына жаққа кірдім. Не үшін Қазақстанға келдім деп соны ізінен бүйтіп жылына бір 5-6 материал жасап жүрсе, қолдан жұлдыз жасау ол медианың қолынан келеді, журналистердің, блогерлердің қолынан келеді. Неге Егемен Қазақстанға шықпайды? Неге Айқынға шықпайды? Неге ұлттық арнаға шықпайды? Мысалы, ана Аман деген жігіт, мысалы, Шымкенттің жігіті қазақша сөйлеп тұр. Ана Марк Би деген жігіт бар, Booking-та істейді. Ол Алматының жігіті. Егеуі де қазақша сөйлейді, қазақша ойлайтын жігіттер. Бірақ оларға біз қазір внимание бөлмесек, назар аудармасақ, олар орыс болып кетеді, ағылшын болып кетуі мүмкін. Біз іздемесек, олар бізді олар білмейді не үшін іздеу керек, оларға бәрібір, оларда ақша бар жағдай. Мысалы Аман деген жігіт, Өтемұрат деген жігіт, ол Швейцарияда тұрады. Оның жағдайы жақсы. Мына жердегі кез келген кәсіпкермен орта деңгейдегі кәсіпкердің жағдайы жақсы. Әйелі домбыра тартады. Сол жақта отырып алып, домбыра тартып, оны YouTube-қа салады. Ешкім айтып отқан жоқ, жазып отқан жоқ. Өйткені бізге IT мамандар керек емес сияқты да бар. IT маман деген баяғы ғана картридж толтыратын, компьютердің астындағы бүйтіп жаңағы нелер сымдарды жалғап жүретін адам дегенді ойдан арылу керек та. Мысалы, біздегі қандай мысал? Бізде қазір глянцевый журнал да қалмады ғой. Журнал жоқ, мысалы Америкада мықты-мықты журналдарда, мысалы бас бетінде міндетті түрде Цукерберг тұрады, міндетті түрде Илон Маск тұрады, ол жақта актер мен әртісті жарнамалайтын, оларды халыққа көрсететін деңгейден 70-80 жылдар өтіп кеткен ғой. Қазір оларда технологиямен айналысады. Соңғы 10-15 жылда Forbes-тағы тізімде 50 адамның бір 30-ы, 25-30-ы IT мамандар кіріп орналасты. Илон Маск деген мысалы қай бір жыл, осыдан бір 10 жыл бұрын ол мыңдықта жүрген адам еді, қазір 20 ма, ондықта жүр ол да, Илон Маск деген. Соларды жазу керек сияқты көбірек, соларды айта беру керек, әңгімеміздің бәрі солар болу керек қой. Сонда біздің балалар қарайды да, соған қарап өседі, соған қарап дамиды. Бұл деген сөз қазақшаны ұмыту керек дейміз. Осы әңгімелер қазақ тілінде айтыла бастаса, мына орыс тілдермен ортақ тақырып табылып айтатын. Біз бәрібір орыс тілдерімен тарих туралы сөйлесе алмаймыз, бәрібір дәстүр туралы сөйлесе алмаймыз,
бәрібір шоу-бизнес туралы сөйлесе алмаймыз, ал IT туралы сөйлесе аламыз. IT ортақ барлық. Ал IT Африкада да, Америкада да, Азияда да IT болды. Қазақ контентіндегі ең үлкен қателік, қазақша контент сатылмайды. Біз өзіміздің өнімді өзіміз сата алмаймыз. Біз жалпы Қазақстанның жерін көрсетіп, шетелге туристік мақсатта сата алмай отырмыз. Қаншама әдемі тұмса табиғат жерлер бар, сулар бар, сарқырамалар бар, шарын шатқалы ғой, шарын шатқалы бар. Әлемде бір саусақпен санарлық жерлер ғой, бір-екі дана. Соны көрсете алмай отырмыз. Біз елімізді, өзіміздің ұлтымызды сата алмаймыз дегенде көрсетіп, ақша ала алмаймыз, біз осындаймыз деп. Өйткені бізде мынандай нәрсе бар сияқты, бізде эго деген нәрсе қатты кетіп қалған эго. Мен неге оған барып, алма еліп жаңағыдай көрсетуім керек? Келсе, өз керек болса алсын дейміз. Ондай жаман емес та қазір. Менікін көрсе екен, алса екен жаңағыдай деп отыратын жаман емес. Қазір мысалы дүкенді ашып қойып осы жерден болды, өздері келіп керек болса алсын демейсің, керек болса дүкеннің мен үйіне барасың, әрбір үйге кіріп шығасың, саламатсыз ба, біз дүкенді ашып едік, міне заттарын алып көріңіз, тегін жеп көріңіз деп тұрып сөйтіп жарнамалайтын. Қазір клиент келмейді, мына цифровой заманда, дижитал ғасырда сізге сатушы бірінші өзі келмейді. Сіз сатушының есігін қағып, есік дегенде шын мәнінде есік емес, жекесіне шығып соның бір жолын тауып амандасып, дұрыстап амандасып, қал жағдайын сұрап болып, осындай нәрсе істеп жатыр едік, бір қарап көресіз ба деп айтсаңыз, кез келген адам жоқ демейді. Ол жоқ десе де, ода миында қалып қояды ақпарат. Ақпарат қалып қояды да жүреді. Осы кейіннен бір-екі айдан кейін есіне түскен кезде, мә, өткенде осы жігіттер хабарласады, маған осы зат керек па деп, ол біреуге айтады. Бір адамға айтады, екі адамға айтады. Сол немесе өзі алады. Ол бір ақпарат жеткеннен кейін ол ақпарат жоқ болып кетпейді ғой, ол бір жерде қалып қояды, ол таралады ақпарат. Соның таралуын қамтамасыз ету үшін міндетті түрде өзіміз кез келген клиенттің есігін, тұтынушының есігін ашып баруымыз керек. Ол әлеуметтік желіде парақшасына барып лайк басудан бастап, коммент жазудан бастап, жекесіне шығып амандасу, телефонын алып звондау, туған күнімен құттықтау, мерекелерде нелерде оларды іздеу. Оның барлығы бір сатудың нелері ғой, басқыштар, маркетинг қой, маркетинг. Әрбір адамға сөйтіп подача жасай алмайды, қазақ контентін ешкім сатып алмайды. Біз ренжиміз, мысалы үлкен-үлкен, мысалы Мерседес, BMW деген парақшаларды қарап отырамын, олар қазақша жазбайды. Олар келіп, қазақ тілі қайдасыңдар, біз сіздер туралы жазайық деп еді, олар іздемейді. Оларда себебі ешкім, оларда баратын 90% аудитория орысша сөйлейді. Біздің қалған 10% қазақша сөйлейтін біз сияқтыларды орысша сөйлеп кетуіміз мүмкін, байқамай. Сол үшін не істейді, оларға қазақ тілі керек емес деп ойлайды. А мына қазақ тілде жүрген контент жасайтын сайты бар, YouTube бар, жігіттер әдемілеп киініп барып есігін қағып, біз осындаймыз, осындай аудитория бар, осылай болашақ өзгеріп жатыр деп айтса, олар ойланады. Бір күні BMW ойланады, ертесіне Mercedes ойланады, үшінші күні ана Rolex ауыстыра бастайды қазақшаны жайлап. Ей, қазақша сөйле, қазақ тілі деген бірдеңе деп айқайлап төбелесетін заман өтті. Соттатып жүреді және. Содан кейін ана біздің жазбаларымыздың барлығында негатив агрессия бар да. Бір жаңа ренжіген адамның бір кейпі бар. Бүкіл қазақ тілі біздің ортада біз ренжіп жазамыз. Бірдеңеге ренжуліміз. Сырттан қарап отырған, біздің тілді түсініп отырған, сырттан бақылап отырған адам ол тілді сөйлемейді. Ренжіген жаңа обиженный адамдармен болғысы келмейді да. Қуанып бүйтіп подача жасай алмаймыз. Қазір мына қазақша жаз деген бір қозғалыс басталды. Оларда жаңағы ең біріншіне агрессия көрсетпеу керек, барынша позитивпен, ешқандай негатив қосылмау керек. Ол қазақша мейлі жазсын, жазбасын, біз оларға ұрсуға, оларға дөрекілік танытуға құқығымыз жоқ дейді. Сөйтіп қазақша жаз деген қазір мысалы Starbucks неше түрлі нелерін бәрін қазақшаландырып жатыр позитивпен. Біз бұған дейін қазақша сөйле деп келдік та, қазақша сөйлеуді дәлелдеу қиын. Әлеуметтік желіде ешкім сөйлемейді, әлеуметтік желіде жазады. Біз қазақша сөйле деп келдік. Мен бір-екі рет сөйлеп қойдым, болды, мен сөйледім дейді.
А, сөйледің ба, сөйледің. Немесе оның сөйлемей жатқан дәлі үшін біз видеоға жүгіндік. Видеоға түсіріп, камера түсіріп, ананың абыройын, ананың айрандай төгіп, оның жұмыстан шығарып, үлкен дауға дамайға ұластырып жібергеннен кейін басқа адамдар бүйтіп жаңа несін жүнін бүйтіп үрпитіп алды да, бұл құрсын бәлесінен аулақ деген пайда болды. Ал мына қазақша жаз деген, жаз, жазу бір қарағанда өлшей аласың, қанша адам жазып жатқанын есептей аласың, қарай аласың, ол көрінеді, сосын қолмен ұстап жазған затты қолмен ұстауға болады. Сөйле деген кішкене абстрактылы ұғымды, сөйлеп жатқан, сөйлемей жатқан білу қиын. Сөйлеп жүрмін үйде дейді, оны үйіне барып камера қойып қоймайсың. А жазып жатқанын ол білесің. Банкоматта міндетті түрде қазақша таңда, Google-ды қазақша таңда, телефонды қазақшаға ауыстыр. Барлық жерде жаңа бірінші қазақшаны баса бер, баса бер, баса бер деп статистиканы көбейтуге жұмыс істеп жатыр да жігіттер. Мен ризамын мысалы. Бір ғана етістік, сөйле, жаз, екеуінің айырмашылығы аспан мен жерде екенін сосын түсіндім мен. Жазу деген нәрсен қалай біздің ол 15 жылдан бері сөйле сөйле дей беріп жаз деп ешкім айтып тұрғанда. Қазақша жаз дейді, сонымен қазір жазғызып жатыр олар жаңа. Профайлын қазақшаға ауыстырды, мәтіндерін қазақша бірінші қылып шығара бастады. Бізбен қазақша сөйлесті деп үш түрлі критерий бойынша бағалап, тұрақты түрде талап етті деп айтуға өтініш жасайды. Өтініш жасайды, аналар адекват аудиторияны көріп тұрғаннан кейін, жарайды, ризам, жігіттерге дұрыс түсіндіріп, агрессиясыз, негативсіз келіп, позитивпен түсіндіріп жатыр. Ана адам өзі ұялып қалу керек қой, біз қалай жазбай ойланбағанбыз бұл жайды деп ойлаймын. Сосын жаңа сөздік деген шықты. Ол да сол қазақша жазбен жаңа сөздік жасап жатқан сол блогер жігіттер айналып келген. Блогер, журналист жігіттер, өзіміздің IT мамандар, дизайнерлердің идеясы ғой, шетелден алып келген. Жаңа сөздік деген ағылшындарда Urban Dictionary деген бар. Қазіргі тіл егер тіл дегеннен тірі организм болғаннан кейін оған жыл сайын, ай сайын бір жаңа сөздер еміп тұрмаса ол өліп қалады дейді да. Соны жаңағыдай кішкене артық кеткен жерлер де бар, бейбіл сөздер де бар, бірақ былай жалпы қараған кезде жаман емес үрдіс. Ол тілді құртпайды, керісінше тілді дамытып жатыр. Мысалы Google деген сөз бар ғой. Google деген бір компанияның аты мысалы, бір брендтің аты. Сол етістікке айналып кетті неде ағылшындарда. Іздеп көрсейші деп айтпайсың ба мысалы? Google it дейді, орыстар Google it дейді, ағылшындар Google it дейді. Google-дап көрсейші дейді. Бізде қазақта Google-дап көрсейші деп ешкім айтпайды ғой. Google-дан іздеші деп айтамыз. Біз екі сөз қолданамыз. Олар Google-лаш дейді. Google деген сөз еміп кеткен, көп сөздер еміп кеткен мысалы, қазіргі заманның ағымына қарай. Бізде де мысалы жаңа нелер жаңа сөздікте көп әдемі сөздер шығып жатыр. Енді олар не істеп жатыр? Футболкілерге мынандай шығарып жатыр мына жерден жазып. Ең сәтті шыққан сөздерді, халықтың арасында тарап кеткен сөздерді мына жерге шығарып қояды да. Жаңағы байнер деген сөз бар да, мысалы, вайн түсіріп байып кеткен адам дейтін. Қызық мысалы. Вайнер. Вайнердің бәрі байнер емес қой, бәрі бай емес қой деген сияқты. Соны мына жерге шығарып қойып, көшеде киіп жүреді. Ол да бір қазақ тілінің заманауи қазақ тілінің дамуы. Бұл бірақ андай негізгі қазақ тілінің заңдылықтарын бұзбай, қазақ тілінің жаңа әріптерін сақтап, қазақ тілінің үндестік заңын сақтап, кішкене ағылшын тілі мен орыс тілінен бір кішкене бір құрылымын кейбір жерлерін алып, қазақ тіліне бейімдеп отыр. Ол керемет. YouTube-та сапа бар. Видео жағынан сапасы, жалпы істеліп жатқан жұмыстардың сапасы бар. Ал енді жаңа айтылып жатқан сөздері, айтылып жатқан ойлары енді өте төмен деңгейде бір ананы көрсең қарның ашиды, мә, мынаны кім қарайды деп ойлайсың. Бірақ сондай программаларында бір рет болып, бір рет халықтың несінен өтіп алған жақсы да. Бұл бір рет шыққаннан кейін екінші, үшінші рет шыққан өтпейді екен. Қарап отырмыз, біреу шықты ма, бір жаман сөздермен бірдеңе, екіншісі өтпейді. Үшінші адам істемейді ол. Яғни адамдардың бір кімнің кім екенін біліп алу үшін, автордың деңгейі қандай екенін, халықтың басындағы несін қарап алу үшін бәрібір ондай зат керек екен да. Бірақ қазір уже сапалы дүние керек. Қазір боғауыз өтпейді мысалы. Мен қанша сценаристерім сөйлесем, боғауыз туралы сериалда түсіріп тастады. Сұхбат отылай отырып, сауатты әңгіме бастап тұрып, ішінде боғауыз айтып жүре беретіндер көбейіп кетті. Олар енді өтпейді. Олар халық шаршады, бір рет қарап жаңағы басында бір қарауға жақсы, бірақ енді олар өтпегеннен кейін енді қазір бүкіл мына YouTube жасайды, шоу жасайтындарда кризис болып жатыр шығармашылық. Боғауыз өткізе алмадық.
жеңіл-желіп нәрсе өтпейді, енді не істейміз деп бастарға атады. Біздегі саясат қоғам болды екі тақырып. Ана басқа тақырыптар нешелер болса, сауда, бизнес туралы айтатын адам жоқ. Көп тақырып. Мысалы, балаларға арналған YouTube бағдарлама жоқ бізде. Тек қана балапан телеарнасы бар, оның көті жаңағы теңіздің ішіндегі тамшы сияқты, оны ешкім қарамайды. Мысалы, кез келген қазақтардың ауласында жүрген балалардың сөйлеп отқан тілін қарасаң, орысша сөйлейді. Кейбірлері ағылшынша да сөйлейді. Ата-анасына сұрайсың, ата-анасы кәдімгідей ұлттап қалған, қазағым деп жүрген адамдар, неге балаң орысша сөйлейді деп сұрасаң, енді YouTube қарайды күнде дейді. YouTube-ты қарағаннан кейін орысша сөйлеп кетті деп, күліп мәз болып отыра береді. Мен ойлаймын бір жағынан, YouTube жарайды қарап отыр, YouTube-ты қарады екен деп, яғни ана ата-ана YouTube сияқты контентті өзі бере алмайтын болып тұр да. Үйде ол күнде бір баланың 6 сағат бос уақыты болса, соның 5-6 сағатын, 5 сағатын YouTube-пен өткізеді, 1 сағатын ата-анасымен өткізеді. Ата-анасына қарағанда YouTube-тан үйреніп алған бала бәрін. Марғұлан Сейсенбаевтың жақсы сөзі бар. Патриотизм бизнестің ең бірінші жауы, патриотизмнің ең бірінші досы бизнес деген. Ол деген сөз біздегілер былай бастайды. Қазақтың контентін көбіне шығып күн болам деген сияқты немен бастайды ұранмен. Қазақтың контентін көрсем, қазақтың балалары қазақша сөйлесінші. Мен айтамын, айналайын, сен бизнес құрш, ақша тап, бизнес құрш. Ол патриотизм жүрмейді YouTube-та. Сен патриотизммен 3 ай жүресің, 4 ай жүресің. Сосын қайда патриотизм? Ана кредитін төлеу керек, бірдеңе таппай қаласың. Бизнес подход жетіспейді ғой бізге. Бізде бәрімізде патриотпыз, бәріміз патриот, сіз де, мен де бәріміз осы жерде отырған бәрі патриот. Бәрі бір өмірінде бір рет ойланып көрмей, YouTube-қа бірдеңе жасау керек. Ана үйдегі менің баламда анаң сөйлеп отқан сөйлейді ғой дейді. Иә, оның сөйлеген сен де балаң сөйлейді. Бірақ сондай камера бар ма сенде? Сондай оператор бар ма? 6 ай жүретін, 1 жыл жүретін осын жұмыс қылып. Сенде ертең операторлар жай 1 ай, 2 ай, 3 ай давай бір идея бар деп алдап солап жүргізесің патриотизммен. 3 айдан кейін қарын ашады оны. Қарын ашқандан кейін ақша керек дейді. Ан жақтан жұмысқа шақырып отырмын, кете берейін бе дейді. Жоқ, міне ақша деп беретін ақша жоқ та бізде. Бизнес ретінде қарасақ, бұл үлкен проект. Өйткені ана 3-4 жастағы балалардың аудиториясын алсақ, мысалы, 3-4-5 жастағы бұлар өскен сайын артынан бала келе береді. Артын аудитория бітпейді та 3-4 жас, 5 жас. Қазір не көп демография, Құдайға шүкір жақсы, ізінен балалар келе береді. Оған қоса мына балалар үлкейген кезде оларға бөлек бизнес ұсынуға болады. Бірінші сыныпқа барғанда, екінші сыныпқа барғанда оларға бөлек контент ұсынасыз. Осылар өскен сайын сізде өсіп жүре бересіз, ізіңізден 100 мың аудиторияны ертіп жүрсеңіз, 100 мың аудиторияның ішінде 10 мыңға $10 берсе, 100 мың доллар бір жылға былай жетеді. Кез келген нүктесі адам ұстап отыр. Бірлік жоқ қой, бірікпейді. Сата алмайды бағанағы әңгіме ғой. Өздерін сата алмайды. Бір презентация жасап, міне бізде осындай жоба бар. Осыны қаржыландырсаңыздар, осындай пайдаға келесіздер деп бәрін есептеп, анализін жасап, міне біздегі 5 маман өздері 5 аспап, мынау сценарийді өлтіреді, мынау продюсерді өлтіреді, мынау режиссерліктің мықтысы, мынау эксперт, мынау бірдеңе сатады мынау деп. Осы бесеуімізге сенсеңіз, бізге ақша беріңіз, бір жыл осыны жүргізейік деп, өзінің жаңағы презентациясын сата алмайды бізде. Бірлік жоқ бірінші кезекте, бірлік болса, продажа жасы жоқ болды. Басы бірікпейді, бізде бәрі өзім дейді ғой. Мен жұлдыз болсам дейді, оператор өзінше жұлдыз болса, режиссер, бәрі өзім деп қалғанда жалғызды сүргісі келеді, жалғыз. Бес адам қосылса, бесеу бес жаққа тартады. Ана қазақтың да трио, бірдеңе, дуэт дегендер бөлініп кете береді ғой шоу бизнесте. Сондай ғой тура, бір жылдан кейін бөліне бастайды. Бірлік жоқ, бірліктен кейін сата алмайды болды. Бірақ бизнес деп қарап, 2 жылға, 3 жылға план құрып кіретін болса, жүрмейтін проект жоқ қой, жүреді ғой. Менің қателігім, біз уақытта босқа жүріп алған сияқтымыз негізі. Мен өзім қазір жасым 31-де, 31 жасқа дейін өзімнің деңгейім, жасыма сай жұмыс істемедім деп ойлаймын. 20-25, Сұлтан Махмұт Торайғыровтардың, Мұхтар Мағауиндардың, әуезовтердің өмірін, Ахмет Байтұрсынұлының біразының үй музейіне барып, өмірін баян зерттеп қарасақ, 30 жасқа дейін біраз шығаратын дұрыс та. Біз әлі 31-ге келсек те бала сияқты ойлаймыз әлі. Көп нәрсеге бір жеңіл-желпі қарайтын сияқтымыз. Біздің ең, менің, біздің болғанда менің үлкен қателігім
әлі уақытым бар ғой, көп қой деген бір не бар. Жайбасарлық бар. Уақытты тиімді пайдалана алмаймыз деп ойлаймын. Бұдан да қазір де Құдайға шүкір, енді біраз нәрселер істеп жатырмыз, бірақ одан да 10 есе, 5 есе көп нәрсе істейтін менде потенциал болды. Сол потенциалды неге дұрыс пайдаланбадым, қайда құртып алдым деп түсінбей қалдым да, уақытым қалай өткенін білмей қалдым. Меніңше ең адамның өміріндегі үлкен мәселе дейміз бе, қателік, кез келген адам ойланатын сол уақытты босқа құрта алмау керек деп ойлаймын. Қазір енді барынша жоспармен жүремін, күнде есептеп жүремін. Бұрындары жарты сағат, бір сағат кешігіп қалу, бармай қала салу, кешіріс уақытым болмай қалды деп өтірік айта салу, ондай көп еді менде. Жауапсыздау едім да көп нәрсеге. Қазір енді барынша кешікпеуге, барынша жоспарлы түрде жүруге. Менде қазір 2 жыл болды, күнделікті жоспармен жүретін, былай істеймін деп. Қазір алғағы бір аптаға, бір айға жазып қоятынмын. Енді 100% орындалмаса да 80-90% орындалады. Салыстырмалы түрде қарасам, қазір бұрынғы істемеген заттарының бәрі қазір орнын толтырып жатырмын ба. Қазір мен өкінбеймін мысалы, уақытым басқа кетіп қалды, мен болды құрдым деп өкінбеймін. Алдағы енді 10 жыл дұрыс пайдаланса, сол 20 жасқа дейінгі бекер кеткен уақыттарды дұрыс пайдалануға болады. Жоқ деп айтуды үйрендім, кейбір жерлерге жоқ деп айтамыз, кейбір адамдарға, кейбір нәрселерге бара алмаймын, ренжімеңіз. Сондайды үйрендік, сосын жаңағыдай ешкімге жаңағыдай кек сақтамауға, ренжімеуге тырысатын болдық. Сразу эмоцияны шығарып тастаймыз. Эмоция жиналып қалса атылып кетеді, одан да кішкене жиналып қалғаныңызды шығарып тастасаңыз, өкпе ренжі жинамайтын болып, ауру болып қалады екен ғой адам. Біраз жерімізді сөйтіп ауыртып алдық мысалы, өкпе ренжі жинап. Бір адамға ренжіген түк емес, екі адамға ренжіген түк емес, жалпы өзінің ұлтына, өзінің билігіне, өзінің еліне ренжіп жүрген азаматтар көп та. Ойланып қарасаң, адам өзін құртып алады, ішінен жеп жеп құртып алатын сияқты. Өкпе ренжіті қойып, мен не істей аламын деген сұрақпен айналысса, сол уақытты, кейбір уақытымызды көбірек жоғалтып алғаныма, мысалы, қателігім деп ойлаймын.